Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Фатова Фариза Берікбайқызы. Жасым 29-да. Өзім көзден бірінші топ мүгедегімін. Ұлым бар, балам, ол Әділбек Заңғар, жасы 3-те. Балам жаңағы жөтел дейді ғой, жөтел қоймай, неше түрлі уколды алдық, жаңағы мукалтин, дәрілерді бәрін алғамыз, больницада жатып шықтық, жөтел қоймай қойды. Сөйтіп әжесі осындай доремарин бар деп естіп, осы доремаринді алдық. Сосын 2 ай курсын ішті, 2 ай. Сосын 3-ші айын ала алмай қалдық. Сосын содан Аллаға шүкір, несі жөтелі кетті. Bir жағынан тәбеті болмайды тамаққа. Тамаққа деген тәбеті ашылды. Көзін ашар көреді, алыстан көрмейді. Бұл арнайы спецсадик болады, көзден по зрению. Сол Ташкентский Тілендевті сол садикке барады. Алдында бір апта барса, бір апта үйде болатын, ауырып қалатын. Қазір күнделікті апта сайын қалмай барып тұрады. Балаларға доремарин өте жақсы, ұнайды дәмі де, қайта-қайта бер деп сұрайды Заңғар. Тағы да ішейін деп. Өзінің дозасын ғана болмайды деп өзінің несін берем, ішу тәртібімен. Ата күнде ішкісі кетті, 2 қасық бер, 3 қасық бер деп. Негізі тәбетін ашады баланың. Мен балам тәбетін ашты, және жөтелі 3 ай, 4 ай тоқтамай жөтелі еді, соны жөтелі басылды, қойды. Тағы да иммунитеті көтерілді. Доремарин компаниясына алғысым шексіз, көп рахмет. Менің сіздердің өнімдеріңізді алып, баламның тамаққа деген тәбеті ашылды, иммунитеті көтерілді. Сіздерге көп рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін, жемісті болсын. Алла разы болсын, көп рахмет.